Қазақстанның Ливан, Иран, Израильдегі дипломатиялық миссиялары күшейтілген жұмыс режиміне көшті. Алда жалда қауіпті аймақтардан шығару мақсатында борттар ұйымдастырылса, онда консулдық есептегі азаматтар Қазақстанға қайтарылады. Сыртқы істер министрлігі осы елдерде жүрген отандастарымызға бұл мемлекеттердегі консулдықтарға тезірек тіркелуі тиіс дейді. Бұған дейін Ливаннан кету қажеттілігі бірнеше мәрте ескертілді. Таяу шығыс елдеріндегі Қазақстан елшілігінің жедел штабтары құрылған, әр елдегі штаб құзырлы ведомстволармен тығыз байланыста отыр. Зардап шеккен, қаза тапқан Қазақстан азаматтары туралы әзірге ақпар жоқ. Дегенмен сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияр таяу шығыстағы азаматтарымыздың қауіпсіздігі үшін қолдан келгеннің бәрін жасалатынын айтты. Әзірге дипломатиялық миссия өкілдері мен олардың отбасы мүшелерін елге қайтару мәселесі қаралып жатқан жоқ. Консулдық есепте тұрған азаматтардың тізімі тұрақты негізде өзектендіріліп келеді. Осылайша бүгінгі күнде Израильде консулдық есепте 120, Иранда 102, Ливанда 139 Қазақстан азаматы, оның ішінде дипломаттар мен олардың отбасы мүшелері бар. Көптеген азаматтар консулдық есепке тұрмайтынына назар аударғымыз келеді. Осыған байланысты байланыс орнату және Қазақстан азаматтарының тізімін дайындау біраз уақытты алады. Осы мүмкіндікті пайдалана отырып, Қазақстанның барлық азаматтарын болу елдерде консулдық есепке тұруға шақырамыз. Сондай-ақ, қазіргі уақытта Израильде, Иранда және Ливанда тұратын Қазақстан азаматтарынан аса қажеттілік болмаса, тұрып жатқан жерлерінен шықпауды, қауіпсіздік шараларын барынша күшейтуді, сақтық пен қырағылық танытуды, жаңалықтарды қадағалауды және биліктің ұсынымдарын орындауды, сондай-ақ Қазақстан сыртқы істер министрлігімен аталған елдердегі Қазақстанның елшіліктерімен байланыста болуын сұраймыз.